Бірінші президенттің үкімі бойынша салынған. Орта Азиядағы үлкен мешіттердің бірі. Сіздермен бірге Шолуда KZ, қызықты фактілер. Ал кеттік. Мешіт 10 гектар жер алқабын алып отыр. Және де бұл мешітте 235 мың адам бір уақытта Құдайға құлшылық жасай алады. Кіреберістегі есіктің биіктігі 12 метр 40 сантиметр. Африкадағы ирок ағашынан қолдан жасалынған. Және де Гиннес рекорд кітабына әлемдегі ең биік есіктің бірі деп енген. Үлкен залдағы люстраның салмағы 20 тонна, ойлаңыздар, 20 тонна. Диаметрі 27 метр. Ал сырттағы минареттердің биіктігі 130 метр. Демек, Бәйтеректен де ұзын болып тұр, иә?